Сәлеметсіздер ме, құрметті қонақтар. Алматы қаласының жастары бұл мерекелік кешке Қазақстан Республикасының құрметті азаматын ұлы ақын дәріптеуге жиналып отырмыз. Дорогие друзья, мы рады приветствовать вас на открытии молодежного форума «Межэтническая и языковая толерантность», посвященного юбилею выдающегося поэта, общественного и политического деятеля Олжаса Омаровича Сүлейменова. Форумның бірінші бөлімінде мәнерлеп оқу сайысының жүлдегерлері Олжас Сүлейменовтің өлеңдерін оқиды. Человек с малых лет попадает в атмосферу слова. Оно способствует формированию его художественного вкуса, мировоззрения, отношения к себе и к природе. Писатель всегда историк, в каком бы времени он ни писал. Его долг – сделать память человечества беспрерывной. Как истинный художник, поэт воспевает величие духа человека, его стремление лучше и глубже видеть, сильнее и ярче чувствовать, осмысленнее жить. Вышла в свет знаменитая поэма Олжаса Сүлейменова «Земля, поклонись человеку». Центральная ее тема – освоение космоса, образ первого космонавта Юрия Гагарина. Поэма читается на одном дыхании и удивляет эмоциональным пафосом, оригинальностью и смелостью суждений. Она полностью лишена штампов и звучит как вольная свободная песня. О самых главных ценностях в жизни каждого человека. Одна из них – любовь к женщине. Его вдохновенные строки о женщине и сегодня подкупают искренностью, страстным энергетическим посылом. Писатель по природе своего дарования – историк, орган памяти – земной. Он летает романом от поэмы «Прорехи истории». Сколько наций, народов согрелось в Казахстане у надежного и ровного костра степняков. Эти люди считали своим долгом оплатить добром пригревшие к земле. Мы росли во взаимном, естественном уважении друг друга. Цвет волос, разрез глаз не имеют для нас никакого значения. Утаралы толеранттылық Олжас Сүлейменовтың ұлттық және интернационалдық шығармашылығына арналған. Қазақ еліндегі ұлтаралық толеранттылық және қоғамдық келісім елбасымыздың жарлығымен құрылған болатын. Және көптеген жылдар бойы әртүрлі деңгейде, көптеген елдерде белсенді талқыланып қарастырылуда. Сондықтан да бұл тақырыптың түпкі мағынасы Қазақстанның білімді әрі белсенді жастары үшін өте пайдалы. В современном мире, полиязычном и мультикультурном, как никогда актуальна проблема многоязычия, способствующая консолидации общества. Қазіргі таңда негізгі мәселелердің бірі көптілділік пен мәдениеттілік туралы насихаттау. Осыған байланысты президенттің үш тілділікті идеясын енгізу көптілді білім берудің маңызы мен өзектілігінің нәтижесі болуына күмән келтірмейді. Біздің форумның екінші бөлімінде Олжас Сүлейменовтің түсінігінде Қазақстандағы көптілділік өзекті мәселелерінің бірі болып табылады. Самой большой истиной остается совершенно необъяснимый феномен всенародной любви, который связан с поэзией Олжаса Омаровича. Кезінде қырғыз халқы ұлы ақын Мұхтар Әуезов пен Шыңғыс Айтматов шығармалары арқылы танымал болса, күллі әлемге қазақ ұлты Олжас Сүлейменовтың шығармалары арқылы танымал. Қазақстанда бүкіл поэтикалық және адамзат дәуірі Олжастың қолдауымен өтті. Жұханова Яулым. Нариманов Алмаз. Дипломы второй степени. Мельдешев Алихан. Гончаров Медет. Диплома третьей степени. Адильбекова Жанна. Сатакива Камила. Меймангулова Кульману. Не войдете все. Бой сюда. Давайте назад, назад. Можете? Назад, назад. Бой сюда. Отлично. Еще раз. Все, внимание, все, сразу. Еще раз. Все, улыбку сделаем. Еще раз.